Таң жакшы болсун республика. Маслагатыңыз оң болсун баалы ямагат. Бүгүн бизде студияда конакта Ногайдын жүзүктүн касындай сылуу кызлардын бириси Зегенли Яз суретчи Султанат Аджиева. Күн жакшы болсун, Султанат. Хош келдиңиз. Бүгүнкү биздин берүүбүз Султанат сиздин өнөрлүк жолуңузга багышланган. Мына айтсаңыз экен, жашоодо эткен сайлооңузга ыраазысыз ба? Өзөктө ыраазымын. Мен насып кылдым сол жолду сайлама. Менин жанымда көп кызыклуу адамдар бар. Ол үчүн ыраазымын. Мен насып кылдым сол жолду сайлама. Анам матери болгону да бек ыраазымын. Сүрөт жасоо өнөр себептүү мен түрлүү кызыклуу адамдарды көрдүм. Олардын арасындамын. Олар менин кырабымын бөлүшөдүлөр, матери болодулар. Машалла аперим Султанат, мына ойланып караган замандан Ногайда көп өмүрлүк тарыхы болгон халкбыз, Аллага шүгүр. Бурунгу өз жыршылары, кайдан билейм, бакшылары деп айтылган сарынчылары, сүрөтчүлөрү, кайдан таа да башкалай өнөрчүлүү адамдар бар мына сендей. Мына ол зат икон күч береди халкыбыздын ата бабалардан бурунгунан алып келген асабалык байлыкларын алдыга алып бармага. Мына сен yaşaudu öz suretlerinde körsötösün, suretleysin. Suretleu men karlep kaşan basladın sen? Kaysı zamanda, kişki bala zamanda basladın mı? Men kişki bolgan zamanda yasama basladım. Anam men piyanino klaska bergen edi. O zaman piyanino klastan çıkıp men suret klaska barıp orada onda turatanın басқа балаларға қарап қайтпай асайдылар деп. Бір заман сон Элмир темасына мені көрді и мен үйге келді. Анамын сөйліп. Міне соннан сенің суретлеу жолында затың құлығың басланды сома? Үйренмей басладым о заман. А міне ең біріншілі қайдай темаларға суретлеп басадың сен? Адамдарды жасайдырдым. Портретлерді. А міне айтсаң екен, міне үстелде біз көріп тұрмыз белгілі Ногай этнографы, зегенді фольклоршы Сыраждин Батыровтың суретлері тұр. Міне оның ақында не зат айтпа боласың? Сыраждин Батыровты мен өзім насихташы деп санаймын. Оны білмесем де, жашауда сөйлемедім десем де, оның ішлер, оның yaşauma yol көрсөттү деп санаймын. Сыраждин Батыров сага өнөрлүк жолунда түз сокпакты көрсөткөн жашауга сума сүйтүп алмайман. Машалла аперим. А мына айтып болсоң экен, онун быйылдын жазлык айларынын бирисинде Францияда икон выставкасы болду. Мына Сыраждин Батыровтун тематикасына багышланган выставкада мен билип сениң да биргесе кулукларың катнашты. Эм ол кулукларың мына Элгезер деп аталган Сыраждин Батыровтун китабына да кирдилер ме? Сонун акында бир айтсаң экен. Эки портреттер кирди. Бул китапка. Элгезерден. Сыраждин Батыров өзүнө айтат, мен Элгезер де. Элгезер. Элгезер деп. Бул китапка бул ишим кирди. Сосун кулук кирген. Evet. Да. И ана ишим. Кишкеники. Ашала аперим. Мен 19-чы жылда фильм караган Сыраждин Батыровдун акында. Театрдан ыйлап чыктым. А неге? Тронуло меня, я думаю. И он ясанын. Сыраждин Батыров хакында караган фильмден соң сенде сосу жаркын сүрөтлөр тууда сома? Машалла. Мына айтып болсоң экен, сүрөтлөрүңдүн көбүсүнчө тематикасы кайдай? Сен портреттерди сүрөтлөй тааныңды айттың, онан да башка мына кайдай темаларды түйөсүң? Кең Ногай шөлдүн пейзажы болсун, кайдан билейм, таа да кайдан жараскерлер. Милет темасы. А? Милет темасы. Милеттин темасы. Натюрморттор.
Portlerler, yurtalar mı? Noy kızlar. Millet kimlerdi? Maşallah maşallah perim. Ol ikon öktömlükte tuduradı yürektü elbette. Mine endi menim kızık sınatanım, mine sen katlamaman noğay şeyde etkesin. Mine sosu surette sen nezat korsetpe süydün yaşaudan? Noğay şeyde sağındım. O zaman Türkiye'de edim. Sen Türkiye'de yaşağız mı? Türkiye'de yaşadım. Bir yıl yaşadım. Bek sağınanın. Ata yurtta tuğan avuğundu. Noğay şeyde katlamadı. Katlamaman noğay şeyde suretlesin, değil mi? Aşı endi mende sayt bas yutanım sol, mende korgun zamanda kozum süyünüp kette so surette. Noğayşa yakında mene söyle ikon festival etpe emrat bar aldı da bizde. Allah bir yurtsa so Noğayşaydın akında türlü tüslü kitapta hazırlık emin. So kitapka da amal versin, so su surette de biz kırk isterik. Kırsıpı bolasınız, kanyaşlar. Sağ bol. Ondan son mene bulayda bir millet kiyimin kiygen bir kışkay kızalaktın suretini korup durumuz. Ol kim? O kay, kaşan tuğda sende sözü suret? 18 yıl dıp sanayımın. 18 yıl da etkesme bunu? Em bu kızı yaşavda görmedim. Onun adı Renata. Men bu kızı internette gördüm. Kim ekende bilmeyim. Bir adıma söylenedi o, onun adı Renata dıp. Bu kızı tapkan ediler. Bu kız bir yedi, onu bilem. Onu yasağının bek yaradı mı o kız? Maşallah. Aperim, özümüne Noğay yurttun terimedin aldığında yasalganı mı bek yaraydı ol? Etna stilinde etilgen kulluk. Oylanıp karan zaman da, mine, kaytvaytayım, sen mine bu gününde yas posa da bas deydi Noğay'da. Sen yas posağında Allah'a şükür Noğay halkının önürlük madaniyat, saniyat yollarında örlenuğuna ikon küşünde salıp keretirsin. Sağ ol, Sultanat sağa ikon razılık bildiremen. Mine, endi aytpa süyötü anım, aldıda mıratların niyetlerin hakkında sorma süyemen. Qayday mıratların bar aldıda? Mıratım bar, studiya aşpa. Ondan da köp süretlerim bolsın dıp. Ondan da tez yasayım dıp. Aldı mıratım var. Kiyimler tikpe öğrenme. Mine kiyimler hakkında aytkan zamanda men sa bir zatta maslahat etip uzayım. Menim avayım Allah yanet etsin Şaydat Ramazan'ın Naymanova altın giptiler men nağıslarda kondurup kiyimler tiketen edi. Üyümüzde Allah'a şükür bir neşe köplögön papkalar yiyilip turup menim avayımın örnökler. Noğay örnökler arnametler. Sütkön zamanda men sağa sol örnöklerden de bermeye bulamın. Sen kiyimler tikip basan zamanda Allah bir yurtsa Noğay millet toy şuvalarını tıkpaya bulasın. Kaydan başka millet kiyimlerin yaslardıkın, kızlardıkın degendi. Ol da bek aru yönelüs, baslauların bek, kaytvaytayım, kızıksındıradı bizde. Sağ ol, ete tağın kuluğuna aldı da sağa kopya oğar yetimizler yoraymış. Endi mine, sen bugün nörde kayırdı sileysin de? Bugün men poligrafiyada işleyim. Moskvada. Grafikçi dizayner bolup. Banerlar etimin dizayn. Визиткалар, қайды да рекламный материал айтамын. Ондан да көп ясама сүйемін мен. Музыкалық альбомларға үшін обложка етпе, китаплар үшін. Султанат, айтсаң кен, мұны қайсы жұртларда, қалаларда озат сен выставкаларың? Салай россиялық выставкаларымды өзді. Москвада, Санкт-Петербургта. Махачкалада, Светли мектеп. Машалла. Түркияда болма керек еді. О заман қоларымда йоқ еді. Көп суретлерім. О үшін болмады. И Сыраждин Батыровтың выставкада да болды. Менің суретлерім Парижде. Францияда прежде. Машалла. Мине сен бизде де этпей буласызбы? Черкес қаласында бизде де картина галерея бар, суреттериңнин выставкасын. Сүйүнөрмүн пе. Қоларымда көп суреттерим жок. Алды язармын суреттерди и иншалла этерсиз. Выставкада. Сау бол. Султанат аперим.
Бек Қуандық, сенің бүгін келгеніңе, бізге сосы суретлердің ақында хабарлағаныңа, елі айтқаныңа сау бол. Алдыда са яратушылық жолдарында тек жоғары жетістіктерді, үстіндіктерді көрейін. Халқ айтуы ақиқат дейді көп өмірлік тарихы болған Ноғай милletimizде. Көп өмірлік тарихы болған 1000 жылдық әдет жолдары, бұрынғы әдебиеті, саниаты, мәдениеті, тарихы ем тілі болған халқымыз өзінің бай фольклор асабалығында белгілі. Соның санында фольклорда айрым орынды тұтатылар, айтулар ем тақпақлар. Тінеулерді қыралымыздың бас қаласы Москвада халық даналығы деп аталып, Айтулар ем тақпақлар антологиясы дүния көрді. Оның ішіне Россиядың көплеген халқларының айтулары ем тақпақлар кіргенлер. Соның санында Қарашай Шәкеш Республикасының да көплеген язушылардың ем фольклоршылардың еған айтулары ем тақпақлары орындастырылғанлар. Сонымен бірге есіме, сосы антологияның бетлерінде Ноғай тілінде көплеген Ноғай язушылардың ем фольклоршылардың да еған айтулар ем тақпақлары әдулі ерлестірілгенлер. Алдыда беруімізді толық қарама боласыз. Яңларда Россия халықтарының әлгі заманғы әдебиеті сериясында шыққан кезулі антология Москва қаласынан республикамыздың кітап баспасына жеткізілді. Сосы баспа амалына Россиядың 65 миллет тілінде халық даналығының ынжы мойшақлары, айтулар ем тақпақлар кіргенлер.
Kitaptın betlerinde olar orıs tiline koşulup de baspalanganlar. Sonday bolup aytuulardan em takpakların kayda yerlerde kullanılatağanları hakkında anlatmalar da yazılganlar. Ar billetin tili kitapta ayrım betten basanadı. Olar elippe kepte orunlaştırılganlar. Antologiyaga yurtumuzun millet tillerinde aytuulardan takpakları yinap iberuge Rossiya halklarının millet adabiyatlarının demeuli programmasının Federalık Redakciyalı Sovetin ağzası Roza Boyunsuzova da öz ülüsünü kirgizgen. Мы также участвуем но в течение очень 7 лет, как мы участвуем вот в создании, мы помогаем издавать литературу народов России, антологию. Мы начали с прозы, продолжили детской литературой, поэзия, детская литература, проза, драматургия, публицистика. И вот сегодня мы получили на сегодняшний день народную мудрость, в которой собрана мудрость народов, национальностей всей России. И очень приятно взять в руки, допустим, там на языке и перевод. Я думаю, что это великолепное издание, оно очень многих порадует. И вообще это как находка для научных работников, для ученых. Сіз қолыңызда слайдтаған халық даналығының ынжы мойшақларының көп тілі ентігі тарихлық, экономикалық, социалық яшауларының ярқын көрсетеді. Деп язған кітаптың кіріс сөзінде Москва қаласының Язушылар Союзының председателі Сергей Филатов. Республикалық кітап баспасының Ноғай бөлігінің редакторы Мадина Межевадың беркіткенінше антологияға зегенлі Ноғай ярқыландырушысы Абдулхамид Жанибеков пен бірге Ноғай халқы ауызлама яратушылығын үрлендіруге көп күшін салған фольклоршы Ашим Секалиевтің, Ноғай дауысы газетасының әуелгі бас редактор жазушы Баубек Карасовтың, жазушы мен фольклоршы Тагир Ахманбетовтың иған айтулары мен тақпақлары кіргендер. Сау боласан, міне бізім құралымызда мүлет әдәбиятларды демеулеу бойынша программа әрекетлейді. Сол программа бекманелі, ол міне мына кітапта халық даналығы, народная мудрость деген кітап, антология, сол программаның қалыбында шыққан. Міне бізім Ноғай халқының атынан сол программада редакция советінде Қарашай Шеркеш Республикадың халық жазушысы, бізім белгілі жазушымыз Иса Сойнович Капаев редактор болып тұрады. Мұнан алдыңғы жылдарда басқа антологиялар шыққандар, қайдан балалар әдебиеті деген, поэзия деген, драматургия, ондан соң публицистика болған. Иса Сойновичтің шақыруымен сол публицистикада мен де қатынасқан едім бұрынғы жылда. Мына жылда Роза Бадиновна Боинсузова, Қарашай Шеркеш Республикасының кітап баспасының директоры, міне мына антологияда да қатынасқым келмеймін деп неткен заманда мен әлбетте иконовасылықпен қатынаспаға сүйемін деп сөйтіп білдірдім. Роза Бадиновна да редакция советінде, міне сол программаның редакция советінде біздің Қарашай Шеркеш Республикасының атынан ем шақырған заманда әлбетте қатынаспаға сүйдім. Неге десем, міне сен айтқандай, біздің Ноғай халқының ауызлама яратушылығы бек бай. Ем сол ауызлама яратушылығында айтулар, тақпақлар, олар манелі орынды тұтат деп білемен, неге десе, о өмірлерінің бойында кепленіп келген бізім біліміміз, халқымыздың сұлыбы, міне қади яшау әлінде де біз бір затты білгіміз келе болса, бір өзімізге қайдай да бір ярдамыз ілесек, со айтулардан, тақпақлардан таппа боламыз өзімізге. Со көре, міне мына антологияда да қатынаспаға сүйдім. Мында материалларды айтқанымдай болып, Ноғайлардың атынан Иса Сойнович Капаев кепліп еверген еді. Ол бізім ярқыландырушымыз Абдулхамид Шаршембиевич Джанибековтың жиған айтуларын, тақпақларын. Онан соң әліміміз Ашим Имамаземович Сикалиевтің айтуларын, тақпақларын. Дагестаннан Ахманбетовтың сондай бір кесек бізім фольклор жиюшыларымыздың затларын еверген еді.
Мен ойландым да, бізде редакцияда көпілер арта редактор болып қол көткен Карасов Баубек Асхадович, о да сол фольклор юман карлеген. Міне оның жазған жиған затларын біз бұл жерде газеттің бетлерінде береміз, айтуларды, тақпақларды. Оның Яшаудан кеткеннен соң кітабы да ярық көрген, ақыл ақылдан үйрек деп. Соның жиған затларын ебермей сүйдім. Мен онда бір затты етке жоқпан, өзім атымнан деп қарасаң бір неде жиға жоқпан. Ясыртыны жоқ айтуларды тақпақларда күнделік яшауда туатаған көплеген сұрауларға жауаптарды таппа болады. Олардың негізінде халықтың өмірлер бойында иылған зегенлігі, солыбы ой қарасылар. Халық наналығы антологиясы ол икон социалық мәнесі болған ярықландыру проект. Ол милләтләр ара дуслыкты һәм келісулікті беркетуге себебін тидіреді. Антологияға саулайы 14 мың айту һәм тақпақ кірген. Соның санында республикамыздың милләтлерінің 1400-ге жуық айтулары һәм тақпақлары жерлестірілгендер. Міне сол антологияға Баубек Асхадович Карасовтың ұлы Юрий Баубекович Асхадовтың беруімен кітаптан айтуларды, тақпақларды, міне, Баубек Асхадович жиғанларды еверіп, оларды орыс тіліне де көшіріп еверген едім. Міне, сүйінішке, міне, бұл антология бізге Қарашай-Шеркеш Республикасына да келіп етті. Бізге қуанамыз, Россияның басқа халқыларымен бірге, бізім Ноғай халқымыздың да байлығы, міне, мына икон антологияда көрсетіледі. Амен болсам, бүгін сізбен аманласамын. Сыйлы телеқараушылар, яқшылықпен қалыңыз.